Сапалы жылумен жабдықтау жолдар мен абаттандыру мәселесін көтерді. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев пен басқарма басшылары Шахтинск тұрғындарымен кездесті. Электрондық кезектілік тәртібімен кездесуге келгендер өңір басшысына өздерін мазалайтын сұрақтарын жолдады. Шахтинск қаласының дене шынықтыру сауықтыру кешенінде тұрғындарды қабылдау күні өтті. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаевпен бірге қалаға облыстық басқармалардың басшылары, полиция өкілдері және мәселелерді шешуге атсалысатын адамдар келді. Үйдің мүшелетінде тұрады. 11-ші жылы тұрған мүшелетінде. 84-ші жылы тұрған. Қандай менен тұрды? Негізі алтын алқа егер. Алтын алқа. Иә. Аймақ басшысы немесе ведомстволардың өкілдерінің қабылдауына бару үшін талон алу жеткілікті болды. Қала халқы жеке мәселелермен, сондай-ақ көршілерінің мүдделерін қорғауға келіп жатты. Мы через ливневки, но она не к нам, не во дворе пойдет. Давайте я ваш номер запишу, сегодня вечером к вам выйду с подрядной организацией. 7-747. Кездесудің мұндай форматы мәселелерді бірлесіп ақылдасып шешім жолдарын табуға мүмкіндік береді. Өтініш білдіргендердің кейбірімен Ермағанбет Бөлекбаев алдыңғы кездесулерден таныс. Мәселен, Абай Құнанбаев даңғылындағы көп қабатты үйлердің бірінің тұрғындары бұрын балалар мен спорт алаңдарын жасауды сұраған. Алаң салынған, бірақ абаттандыру жұмыстары толық аяқталған жоқ. Өтініш назардан тыс қалмайды деп сенеміз, деп Шахтинск қаласының тұрғыны Гүлнар Полева тілшілерге бөлісті. 2 месяца назад к нам аким облысы. 2 ай бұрын біздің қалаға облыс әкімі келген болатын. Бізде балалардың ойын алаңы болмады. Сол кезде облыс әкімі біздің өтінішімізді орындап, арада бір ай өткенде жұмыстар орындалды. Сондай-ақ бізге тротуар алаңын жасап берді. Бүгінгі кездесуге бірқатар сұрақтармен келдік. Оның ішінде футбол алаңының жұмыстарын соңына дейін аяқтап берсе деген тілегіміз бар. Шаханнан кездесуге бастамашыл топ келді. Ауыл абаттандырылуда. Биыл жолдарды жөндеу және көшелерді жарықтандыру жалғастырылды. Роллердромның құрылысы аяқталуда. Ал келесі жылы көп функционалды корт салу жоспарлануда. Көп қабатты үйлер орталық жылытуға қосылған. Бірақ қазір жеке сектормен мәселе туындады. Оларды қосу үшін 4 жылу пунктін салу қажет. Бұл үшін жобалық сметалық құжаттама бар. Шахан тұрғындары денсаулық сақтау мәселелерін көтерді. Олар емхананың күрделі жөндеуі қашан аяқталатыны, жедел жәрдем жаңа көліктері қашан сатып алынатынына қатысты алаңдаушылық білдірді. Тағы бір күрделі мәселе Шахтинск пен Шаханға баратын жолдың жағдайы. Қарағанды Саран-Шахтинск автожолын күрделі жөндеу биыл басталды. Жоба 2024 жылы аяқталуы тиіс. Облыс әкімі әрбір өтінішті тіркеп, кездесу барысында тапсырмалар берді. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.